Биыл Павлодар облыстық онкологиялық диспансеріне 700-ден астам адам есепке алынды. Оның ішінде 3 адам тері меланомасына шалдыққан. Осыған орай 25 мамырда онкологиялық орталықта ашық есік күні өтеді. Қазір өңірдің онкологиялық диспансерінде 13 мыңнан астам адам тіркеуде тұр. Былтыр 2421 адам есепке алынған. Олардың 25-інде тері меланомасы анықталды. Ал тері ауруының басқа 256 түрі тіркелді. Их можно разделить на три большие категории. Жалпы тері ісігін үшке бөлуге болады. Бірінші кезекте тері қатерлі ісігінің базальдық жасушалық түрі. Бұл онкологиядағы есептен шығатын ауру түрі. Женіл түрде өтіп емделеді. Метастаза бермейді. Жылына 2500 адамды кезекке алсақ, олардың 10% тері аурумен тіркеледі. Екінші түрі скамозды жасушалы түрі. Үшінші түрі меланома. Тері қатерлі ісігінің ең ауыр түрі осы. Емдеу кешенді түрде жүргізіледі. Очень легко, практически всегда вылечивается. Жыл басынан бері облыстық диспансерге 764 адам есепке тұрған. Олардың 78-інде тері қатерлі ісігі болса, 3-інде меланома. Тері қатерлі ісігі күн сәулесі түсетін аумақта пайда болады, дейді мамандар. Сондықтан тері бетінде өзгерістер пайда болған сәтте бірден дәрігерге жүгінген жөн. В настоящий момент по итогам получается 23 года. Бізде 2023 жылдың қорытындысы бойынша 13 мың адам есепте тұр. Тері ауруларының жеңіл түрінде науқасты есептен шығарамыз. Бірақ есепте 13 мың адам тұр дегенде көбісі шошып кетеді. Бұл статистиканың өсіп жатқанын емес, адамдардың әлі емделіп жатқанын көрсетеді. Поэтому их становится меньше, они небольшой процент. Айта кетейік, 25 мамыр сенбі күні онкологиялық орталықта ашық есік күні өтеді. Алдын ала жазылусыз жеке куәлігімен келіп дәрігерден кеңес алуға болады. Осы жолы тері қатерлі ісігіне басымдық беріледі. Самал Қалиқызы, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.